енді балалар немесе олардың заңды өкілдері құқықтары бұзылған жағдайда біркен ұлттар ұйымына тікелей шағымдан алады бүгін сенат депутаттары Қалқаралық конвенцияға қатысты қаттаманы ратификациялады құжатқа сәйкес қазақстандағы барлық деңгейдегі соттар қарап шығарған шешіммен келіспеген жағдайда біркен ұлттар ұйымының бала құқықтары жөніндегі комитетіне шағым түсіруге болады ал халықаралық ұйымның комитеті әрбір істі қарап нақты шешім қабылдайды қазақстан біріккен ұлттар ұйымының бұл саладағы бастамаларын толғымен қолдайды бүгін қаралған хаттама соның дәлелі бұл құжат елімізде балалардың мүдделерін қорғау тетіктерін жетілдіру үшін қосымша заңнамалық негіз қалыптастырады деп сенеміз